Bugünkü balalar sizlerin tanış kulağınızdanız, köne zamandan gele jatkan ertelikte bizim ata babalarımız paydalanğan tas dermenmen tanış bolasızlar. Közben körüp, kolmen ustamayınca balalar bilmeyim. Sizlerge misalı ata-analarınız aytadı ğoy, bul dermenden nan çıkkan, un çıkkan, talkan jasağanbız deyip деп айтап та қояды. Ол не екені, ол қалай шығатынын білмейсіз. Сол үшін сіздерге түсінікті болу үшін әдейі бүгін осы тақырыпты дайындадық. Қазір сіздерге бір-бірлеп көрсетем. Бидай ұстап көресіздер, мынаның ортасына саласыздар. Одан қалай шығады, қалай ұн болады. Түсінікті ме? Тыңдаймыз. Осылай ақ матаны төсеп қойған. Бұрынғы әжелеріміз осылай отырады, жақсылап өзіне ыңғайланып. Бұл тастан жасалады екен, қыш тастан жасалады екен. Екі қабатты болады, көрдіңдер ме бала? Мен астыңғы табақшасы, көрдіңдер ме, үлкен сәл. Мына үстіңгі табақшасы жоғары. Мынаны ұстайтын ағаштан жасаған. Бұны қол ағаш деп айталады екен. Жақсы ма? Мен түп қазір сақалып көресіңдер, түбінде мінекей. Мен кейін сақалып көрмешкен, жақындап, жақындап, көре ғой. Ерді көрдіңдер ме? Болаттан жасалған темір тұр, қатты. Оны шүмек деп айтады екен. Одан кейін мынада кішкентай таяқша тұр. Ол таяқшасы бұған жаңағы бидай. Бидай салады аха. Енді тыңдаймыз. Кішкене кетіп шамалы тұрдыңдар аха. Бидайдан не жасалады балалар? Бидайдан нан жасалады. Нан жасалмас бұрын ұн жасалады аха. Оны ал бір-бірлеп барлығымыз көреміз деп не салмаймыз. Оны қаншама уақыт өтеді аха. Мына үңгіршікке мына бидайдан саламыз. Салау. Келе ғой, отыршы сен кие. Мына қолынан бір қуыс ал. Бұл не қолынан ұстап тұрған не екен? Бидай. Бидайды мына диманың ортасындағы үңгірге саламыз. Сонан кейін мына ағашты ұстаймыз да, әлін кемей. Бұл өте ауыр тас. Оған әпежаптар күш керек. Сонда мына салған бидайымызды екі тас бір-біріне қажалап үйкелегенде мына бидайымыз үгітіледі. Сонда майда майдаланып дәнді дақыл шығады. Одан жағы ұн шығады дедік, ұннан нан жасаймыз дедік. Ал ұстап көр, көре ғой. Ал айналдырып көр, айналдырып көр. Айналдыра алмаймыз, иә? Қандай ауыр болған, ауыр не деу үшін оған да эпизодтар күш керек. Кел, екеуміз қосарласып дейге. Ой, молодец. Бұның ертеректе біздің ата әжелеріміз осылай бір ауылды осы не бидайдың ерменнің күшімен нан жасап, талқан жасап өмір сүрген. Ол уақытта әртүрлі қазіргі дүкендерде салатындай тамақтар болмаған ғой. Бәрі табиғи, көрдіңдер ме? Ұнады ма? Енді келесі бала келе қойсын, көрейік е, жігіттерден көрейік ба? Кім айналды? Ал бір бала бидай сепсін, қызым келе ғой, отырамын. Мына бала бидай ұстап ал да сеп, сен жаңағыдай тарт. Ал тарта ғой. Есімің кім? Ал тарта ғой. Ой, күші көбейген. Жігіт қой. Мені көрдіңдер ме? Енді байқай. Қараңдаршы ана. Жан жағында ұнтақталып жатыр, иә? Бұл мына жерде арнайы жасалған, мені тағы да мән беріңдер, тесік тұр. Тесікте мына жерде мына. Көрдіңдер ме мына? Уже ұнтақталып шығып жатыр, иә? Молодец. Ал қоя ғой, қоя ғой. Ауру дегенмен, иә? Тастан жасалған. Мына ұнның, нанның қалай келгенін сіздерге түсіндіру үшін айтып отырсын. Ол қиын еңбекпен, ауыр еңбекпен келетін түсіндіру. Наны өзі құста жасаған, қыштан жасаған, өзінің құралдары болады. Кейбіреулері мына дөңгеленікпеген болады, кейбіреуінің бұрыш бұрыштары болып келеді. Өздерінің құралдарымен қашап жасаған, тастан жасаған, көрдіңдер ме? Мынаның қандай еңбекпен келген нәрсе. Мына мысалы ашаршылық жылдары болғанда бір ауылды, бір тайпаны, біздің қазақ халқымызды осы дерменнің арқасында біз аман қалған екенбіз. Қазіргі тұрмыста балалар әлі уақытқа дейін пайдаланып келе жатырмыз. Бізге ерекше мәні зор, иә? Қазақтың қара дермені дейді, тас дермені дейді. Ашаршылықтан содан біздің ата бабаларымыз аман қалып, міне осы өмірге жеткіздік. Содан сендер міне ұрпақтар таралып жатсыңдар. Қуатты, батыр болып өсіңдер сендер де.
şaşırmak için iki adamı. Sonra cengül oladı. Nereden baykadınlar mı? Yeni onu soğan ben bilir. Bunu değil mi? Uzaktalıp şıkılatır. Kalkan yasaydı. Kalkandan ne yasaydı? Cin yasaydı. Sündür mü? Sıraklar var mı? Bunadı mı? Otur al, burunlu zamanlıktı mı? Burunlu zamanlıktı. Osuz vaxta din kirli. Olgun bu, diğerinin özü her üdü olmağın. Yağı, ülken əcələrimiz, atalarımız üstünde bir avuda bülür, yükü olsa, o yükü bay avuda besepteledik. Bunadı mı? Yaxsı, sözün üylerine barğandan gelin ayta asındır mısalı. Müzeyge var. Bugün ne men tanıstık? Tanıstık men tanıstık. Odan ne jasadında, ne şıxad eken, ne den jasalad eken. Bunlar əcələrimiz paydalanğan eken de. Осы біздің Сәкен Сейфуллин атындағы тарихи музейді көріп отырсыздар, балалар.